Қазақтың құрақ көрпесі Гиннестің рекордтар кітабына енді. Ұзындығы 500 метр ту түстес қолөнер туындысын 200 шебер бір түсте бір техникамен тіккен. Құрақ көрпе қазақ халқының ұлттық құндылығы, ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан өнер түрі. Аламан құрақ жобасының ауқымы өте кең. Ақтөбелік қыз-келіншектер де бұл аталмыш жобадан қалыс қалмады. Рекордтар кітабының өкілі келіп, жаңа көрпені өлшеді, көлемін, ұзындығын. Sonda 500 metr körpe bolup çıktı. Her kaysı bir körpe 2,5 metrden yeni 90 cm. Bir de, matası da bir de, dizaynı, kurağı, bär bir de. Ақтөбеде неше adam var? Ақтөбеде негізі 14 adam vardı. Қазір таңда 12 adam biz, 2 adam көшіп кетті. Алматы облысына көшіп кетті. 14 adam vardı. Бұл 14 adam, шынды айтсақ, бұл жүректегі патриоттық сезім. Осы көрпеміз аяқ асты болып қалмасын, жоғарға биікке көтеру, бұл әр халықта болғанымен осы қошқар мүйіз ою, бұл тек қазақта ғана бар. Сол қазақтың төл өнері, соны патенттеп жаңақ кісі, ол кісінің жүрегінде неше жылдар бері жүрген, соны ұйымдастырып, оңай болған жоқ, ол әйел кісі, нәзік әйел кісі, жағыз өзі шырылдап жүріп, және де біздер сол кісіге қолдау көрсетіп, сол кісінің ойын іске асырдық. Бұл жоба көптеген қыз-келіншектерге өз кәсібін өрбітуге жаңа ортамен танысуға ықпал еткен, сонымен қатар жоба қолөнершілерге үлкен мотивация. Екінші жағынан ұлттық өнер мен отандық өнімді дамытудың көзі болып табылады. Осындай қатысушылардың бірі Өксікбаева Бақтылы. Айта кетейік, Аламан құрақ жобасында елордада қолөнершілер жәрмеңкесі мен ұлттық киімдер мен заманауи стильде тігілген киімдердің сән шеруі көрсетілді. Ал мақсат қазақ қолөнерінің тарихын насихаттап, ұлттық құндылықты келешек ұрпаққа жеткізу. Бәріміз өзіміздің ынтамызбен бардық та, пакетті сатып алдық, жол қаражаты, тұру бәрі өзімізден болды. Қазақтың онда қазақтың қошқар мүйіз оюы, бұрында қошқар мүйіз болған, бірақ та олар деген ши құрақпен құралмаған оюлау түрінде көрсетілген көрпелерде. Ол Алаша ханның кесенесінде де мың жылғы бұрын суреті өрнектелген.